Шымкентте тағы да жол апаты тіркелді. Оқиға күндіз сағат 11-лер шамасында Төреқұлов және Гоголь көшелерінің қиылысында орын алды. Мұнда Лада Приора және Киа Рио автокөліктері соқтығысты. Киа көлігі Төреқұлов көшесіндегі басты жолдан Адырбеков көшесіне бағыт алады. Ал бұл кезде Приора Гоголь көшесінен Толстой көшесіне қарай бұрылмақ болған. Куверлердің сөзіне қарағанда, Приораны басқарған жүргізуші қыз Киа көлігінің алдын орап өтпекке тырысқан. Бірақ осы кезде рульді дер уақытында егер алмаған. Соның салдарынан жол апаты болып, Лада иесі дене жарақатын алды. Оны жедел жәрдем көлігімен ауруханаға жеткізген. Қазір оқиғаның ақ-қарасы анықталып жатыр. Ал кешкісін сағат 8 шамасында тағы бір жол көлік оқиғасы тура осы Төреқұлов көшесінің бойында болды. Ташенов көшесімен қиылыста ВАЗ-2106 және Лада Приора автокөліктері соқтығысты. Бұл екі көлікте Төреқұлов көшесінің бойымен қарама-қарсы бағытта келе жатқан. Лада жүргізушісінің айтуынша Жигули иесі қиылыста қарсы бағыттағы көлікті күтпей асығыс бұрылып кеткен. Я прямо ехал, примерно там 40-43 км в час, ну по правилам. И видел зеленый. Зеленый еще там 10 секунд был. Хотел пройти. Увидел, как Жигули через стоп-линии, ну так начал поворачиваться. Я не понял, если он хотел поворот делать, он же в середину перекрестка должен был. Но он стоп-линии начал. Думал, что разворот что ли. Начал тормозить. Думал, он ну, тормозит тоже и пропустит человека. Ну, маневр должен закончить. Но я заметил, как еще чуть-чуть быстрее начал ехать, ну как будто газ еще нажал. И авария. Лада жолаушылары Жигули жүргізушісі масан күйде рөлге отырған дейді. Сондықтан оқиға орнына келген дәрігерлерден қан құрамынан сараптама алуды талап етіпті. Бірақ Жигули жүргізушісі өзінің жүрегі ауыратындықтан алкогольді ішімдікті мүлде пайдаланбайтынын айтып ақталды. Я сердечно лежал в кардиологии, 3-4 года лежу. И закет побрызгал, от меня вот эта мадам запах алкоголя почувствовала. И закет сколько процентов алкоголя? 80%. 80% алкоголя. О, это же пошел чемпионский вариант. Запах от алкоголя. Перед тем, как и закет побрызгал, чуть ли не 5 поцеловать готовы были. Бұдан соң екі жүргізуші де наркологиялық орталыққа барып, сараптамадан өтуге мәжбүр болды. Айта кету керек, жол апатынан ешкім жапа шеккен жоқ. Бірақ көліктерге айтарлықтай шығындалуға тура келеді. Ал оны кім өтейтінін әкімшілік полиция анықтайды. Мемлекеттік кірістер департаменті кедендік бақылау басқармасының қызметкерлері тасбақалардың кезекті партиясын әшкерледі. Жәндіктерді белгісіз Өзбекстан азаматтары Қазақстанның шекарасынан алып өтпек болған. 2015 жылдың 11 қыркүйегінде оңтүстік Қазақстан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің қызметкерлерімен Сарыағаш станциясы кеден бекетінде теміржол құрамдарын кедендік бақылаудан өткізу барысында кеден одағының кедендік шекарасы арқылы тауарлардың заңсыз өткізілу фактісі анықталды. Осы факті бойынша тауарларды сканерден өткізу барысында құжаттарда жүксіз вагон деп көрсетілген пойыз құрамдарында белгісіз бір заттардың пішіндері анықталған. Осы себепті вагондар өз бағытынан ағытылып тексеруге жөнелтіледі. Тексеру барысында 10 қапқа салынған таспақалар, олардың саны 800 дана болған, осы таспақалар анықталып отыр. Қазір таспақалар ветеринарлық қызметке өткізілді. Ал қорғаушылар бұл заңсыз тасымалдың кімге қатысты екенін анықтауға кірісті. Мұндай оқиға осымен екінші мәрте орын алып отыр екен. Бұл факті биылғы жыл екінші рет қайталанып отыр. Үстіміздегі жылдың 20 мамырында оңтүстік Қазақстан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің Қапланбек кеден бекетінде Матиз маркалы автокөлік құралында 1642 дана таспақаның кеден одағының кеден шекарасы арқылы заңсыз өткізілу фактісі анықталған болатын. Өткен оқиғада контрабанда тасымалдаған үшін Өзбекстан азаматына 59460 теңге айыппұл салынған болатын. Сосын таспақалар көрші елге қайтарылып берілді.